Менменнің тобасы жүрмес. Менмендік туған анаға да жақпас. Тәкаппардың кісісі өлсе, жалғыз жылайды. Тәкаппарды Тәңірі сүймес. Кең пейілге ас көп, менменге тас көп. Тәкаппардың семірткен малы ойнақтап жүріп, қасқырға кезігеді. Тасқан төгілер, іскен жарылар. Көп асқанға бір апат, кесірліге бір кірапат. Қаңтарда қатқан мұздай. Шалдуыр мінезді, шайпау сөзді. Ой-хой көкірек, не демейді сұм жүрек. Айттым болды, кестім үзілді. Қарамық өзін бау санайды, төбе өзін тау санайды. Кемтар болсаң, жоқ нәрседе бар болар. Менмен болсаң, бар нәрседе жоқ болар. Сіз біз деген ауызға, мен деген түспесін. Бақан аттаған жарымас, балта аттаған байымас. Асқанға аспан да аласа. Өзінің қисықтығын білмей, өзгенің түзулігін білмейді. Өзім білем деген өлер, көп біледі деген күлер. Сырдың суы сирағынан келмейді. Аяғы боқта, төбесі көкте. Өзімшілдің іші тар, ойы шартық. Өзгеге деген өседі, өзіме деген өшеді. Мақтаншақ бар ақылын мақтанға тауысады. Құлды мақтайын десең, алысқа сат. Жақсыны мақтасаң сақтанады, жаманды мақтасаң қомданады. Көзіне мақтаған көгілдірдің сөзі, сыртынан мақтаған көңілдің сөзі. Жақсы кісі мақтанса, жаманнан қалдым дер. Жаман кісі мақтанса, жақсының жағасынан алдым дер. Шуын сүйретіп келіп, шүйдесін көтереді. Сылдыры бар да, салмағы жоқ. Инемен тауды төңкеру, жүректен тәкаппарлықты шығарудан оңай. Тәкаппардың тонын киме. Білім қонбайтын үш адам болады. Біріншісі тәкаппар адам, екіншісі ұялшақ адам, үшіншісі жалқау адам. Тәкаппарлық өзі туралы тым жоғары және басқалар туралы тым төмен пікірден қалыптасады. Тәкаппарлық көптеген жақсылықтарға тосқауыл болады. Тәкаппарлық мен үшін әлсіздік. Бойындағы сол бір нәрсені билей алмайтын адамды әлсіз демей не дейміз? Негізінде ең үлкен қателіктердің басында қашанда тәкаппарлық тұрады. Сараңды ақшамен, тәкаппарды жалынышпен, ақымақты қулықпен, дананы шындықпен жеңесің. Адамдарды мақтан сүйгіш ет, өр көкіректік оларды ақымақ етеді. Сол кезде сен оларды бағындырасың. Өр көкіректер өзгелердің тәкаппарлығын жек көреді. Өр көкіректікте басқа кемшіліктердің жақсы қасиеті жоқ, ол жасырын бола алмайды. Өр көкіректік мақтаннан бас тартқанның өзінде ештеңе жоғалтпай, ұпайын түгендеп отырады. Барлық күнәнің басы тәкаппарлық, ашкөздік,
іштарлық. Өз елінде шекпен пішпеген кісі елінде мақпал пішеді. Ашаршылықта түйенің сіңірі де тәтті, тоқшылықта қозының құйрығы да қатты. Өз көшесінде жаман ит те жолбарыс. Еңкейгенге еңкей, басың жерге жеткенше, шалқайғанға шалқай, төбең көкке жеткенше. Арыстан асқынса айға шабар, ақмақ асқынса анасын сабар. Тігілмеген етігіңді мақтама. Баймын деп мақтанба, жарлылық бар. Көппін деп мақтанба, жалғыздық бар. Өз-өзіне ғашық болу адамның үлкен соры. Бұл үлкен алдымен өзімшілдікті, күншілдікті туғызады. Еңбек адамның мінезіндегі өзімшіл сипаттарды жоюға көмектеседі. Арлы, ақылды адам қиянат, зорлық жасамайды. Өзімшілдік пен мақтанды сүймейді. Өзімшілдің іші тар, ойы шартық. Нәпсі өзімшілдік пен мақтан шексіз көп жаман әдеттер туғызады. Арғымаққа міндім деп, артқы топтан адаспа. Өзімшілдік адамды бұзатын пиғыл. Өзімшілдік тірі пенденің орасан зор кемістігі. Шектен тыс өзімшілдікке бой ұру өзіңді сыйлағандықтың белгісі емес. Өз-өзіне ғашық адамның қолынан шынайы махаббат келмейді. Өзімшілдік махаббатты улайтын сұмдық кесір кесел. Ерке жандар өзімшілдігіне тиіп кетсе болды, жан түршігерлік қиналысқа түседі. Өзім білем, өрге апармас. Ақылсыз адам менмен келер, ақылды адам кеңінен келер. Ата-ананың сөзін жерге тастама, байып алсаң менмендікке бастама. Өз тағдырына риза болмағандар басқаның бақытын қызғанады. Пейілі кедей байдан сақта. Ең зиянды адам мінезі тайғақ, екі сөйлейтін адам. Мейірім, ынсап, ақ пейіл, адал еңбек, осы төртеуі кімнің бойында болса, сол шын адам болады.